Birinci adam 180 дед, екінші адам 130 дед, үшінші адам тоқ берген мұрау мұн. Кім еліп бай. Ол 60 мың дед. Ертен 4-ші бастық келеді де, бізге сонда 20 мың айлық айда дей ма? Жалақының аз екенін айтып, шағымданған жанның саны келуге жоқ. Сөздеріне қарағанда басшылық әу баста жұмысқа шақырғанда айлық жоғары болады деп уәде берген. Бірақ қолға тиетіні басқа ақша. 179 сағат, 16 смен, оған 159,666 теңге шыққан. Одан пенсионный фонд ұстады. Пенсионный фонд түспеді? 5,666 теңге. Одан жаңағы подоходный налог. Содан 53,000 бір нәрсе ғой қалғаны. Қалай күн көреміз? Кондуктор қазір айлық алмаймыз біз. Водительмен ишак болып азан кешке іздейміз, 3,000 алсақ та риза болып қайтамыз. 24 сағат осындамыз ғой. Бүйтіп қарағанда дұрыс па? Сағат 12-ге дейін почти мойка бар, касса бар, бәрін тұрамыз. Таңғы сағат 4-те тұрамыз. Келеміз, бір күні планнан қалса аласың, планнан қалмаса ол да жоқ. Ол да жоқ. Планыңды бір күн тапсырмай көрші, жұмысқа қоймайды, шығармайды. Жүргізуші кондукторлардың айтуынша өткен айдың айлығын да алмаған. Мұны автопарк директоры да растайды. Оның сөзінше автобустар мемлекеттік субсидияның көмегімен жүреді. Онсыз шығын көп. Тут 70% маршрутов убыточные. Лед өздері убыточные. Бұлардың тапсырған пландары, бұлардың айлығына жетпейді. Но біз все равно ондай кешіктіре беріп жатырмыз. Вот, например, есть маршруты. Даже мына құйған солярка бар ғой. Күніне, например, 18 мың құяды ғой. Соның жартысын покрывает. Такие маршруты есть. Бізде просто шық-шық-шық дегесіне әкімшілік біз шықтық. Но людей, чтобы перевозить. Но по идее, ондай маршруттар шықпау керек. Оны субсидиямен бірге шығу керек. Жұмысшылардың шағымын әкімдік өкілі де тыңдады. Ол кейбір жүргізушілердің наразылығына қарамастан автобустардың көбі жұмысқа шыққанын, қаладағы қоғамдық көлік қызметіне кедергі келмегенін айтты. Осындай мәселе туындағанын бізге Шымкент басының кімдері айтып жатқан басшылар. Қанша уақыт? Бірақ өздері, өздерінің хозрасчетный мекеме болғаннан кейін біз бұяққа кіріспегенбіз. Енді қазір мынандай назарлық туып алғаннан кейін өзіміз кірістік қазір бұяққа келдік. Қазір зерттейміз, нәтижесін қарастырамыз. Шымкент бас автопаркі жалақыны кешіктіріп беретіні жөнінде жұмысшылар тамыз айында да айтқан. Парктің өзі биыл маусымда ашылған. Жергілікті ақпарат құралдары теңдессіз деп мақтаған паркке 300 жаңа автобус алынған. Жалпы Шымкентте қоғамдық көлікті 500 мыңдайдан пайдаланады. Қала ішінде 1200-ден астам автобус қызмет көрсетеді. Әсемгүл Мұхитқызы, Дилара Иса, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.